Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Інжу Есенжанова. Бүгін біз сіздермен тауық етінен духовкада шашлик дайындап үйренетін боламыз. Ол үшін біздерге тауық еті керек. Біздер американский окорочканы алдық, соның 5 аяғынан жасап жатырмыз. Осылай ұсақ бөліктерге бөліп аламыз. Сдобрый майонезін 4-5 қасық үлкен қасықпен саламыз да қалған қоспаларымызды қосамыз. Мен басталған майонезбен жаңа майонез араластырып жібердім. Міне екеуі бөлініп көрініп тұр. Содан кейін маринад для курицы деген болады әдейі. Сосын осыны саламыз. Жартысын өткен жолы салдық, жартысын осыда салдық біздер. Енді міне жаңағыдай әдейі приправаның жартысы жарайды. Тұзымызды, бұрышымызды салып аламыз. Өзіңіздің қалауыңызша салсаңыз да болады. Біздер мында үлкен қасықпен жарты қасықтан көп салдық. Сосын лимонымызды сығып, суын осында құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Сосын осыны жарты сағатқа қойып қоямыз. Маринадымыз сіңу үшін, дәмі кіру үшін. Осы уақыттың аралығында біздер картопымызды тазалап, бөліп, кесіп аламыз. Және де картопты пісіріп аламыз. Себебі картоп өте ұзақ піседі. Окорочка тез піседі. Егер осылай шикі күйінде салатын болсаңыздар, сіздердің картоптарыңыз піспей қалады. Міне дайын болып қалды. Барлығын турап алғаннан кейін енді осыны суға пісіріп аламыз. Содан кейін фольгамыздың астына, үстіне барлығына май жағамыз. Маринадымызды құямыз бірінші. Содан кейін картопымызбен араластырамыз. Дәмін алу үшін картоп. Үстіне қалауыңызша тұз салсаңыз да болады, бұрыш приправа салсаңыз да болады. Біздер бірақ өзінің жаңағы приправасы жарайтын болғандықтан маринады салған жоқпыз. Осыны 50 минутқа, 40 минутқа қойып аласыз. Піскен піспегенін зубочисткамен тығып көріп отырсаңыз болады. Картопы бізде піскен, енді сондықтан окорочканы байқайсыздар тек қана. Шынында өте дәмді болып шығады бұл. Сондықтан міндетті түрде істеп көріңіз. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Бізге жазылуды ұмытпаңыздар.